Биылғы қасиетті Рамазан айы 6 мамырдан басталады. Жыл сайын дауға айналатын оразаның алғашқы күніне діни басқарма нүкте қойды. Астрофизиктердің мәліметіне сүйенген діни басқарма жаңа ай көрінгенде ауыз бекітуді бастау керек деді. Биыл ораза мерзімі 30 күн 31 мамырдан 1 маусымға қараған түн қадір түні, ал айт мерекесі 5 маусымға белгіленді. Қазақстан бойынша пітір садақа мөлшері 300 теңге. Ораза басталған күннен бастап, айт намазының уақытына дейін берілу керек. Соған дейін беріп үлгерген адам, яғни 300 теңге ол жан басына беріледі. Соған дейін беріп үлгерген кісі пітір садақасын берген болып есептеледі.